Адамдарды бірден жахил, надан деп айыптау дұрыс па? Өкінішке қарай, кейбір адамдар діни терминдерді орынсыз қолданып, намаз оқымайтын немесе діни білімі аз адамдарды жахил деп атап жатады. Тіпті өздері бұрын намаз оқымаған уақыттарын еске алған кезде жахил кезімізде деп айтып жатады. Алайда ислам діні адамдарды кемсітуге, мазақ етуге немесе өзін өзгелерден жоғары санауға шақырмайды. Әр адамның діни деңгейі әртүрлі болады. Біреу бүгін намаз оқымаса, ертең мешітке келіп, дінге бет бұруы мүмкін. Қазақ халқы ғасырлар бойы өзін мұсылман халық ретінде санаған. Әлмисақтан бері мұсылманбыз деген сөз тіркесі де осыны көрсетеді. Халқымыз дүниеге келген сәттен бастап, өмірден өткенге дейін діни жоралғыларды дәстүрлі ханафи мазхабы негізінде атқарып келеді. Сондықтан адамдарға ауыр айып тағудан немесе оларды жахил деп бөлуден сақ болған дұрыс. Мұсылманның міндеті айыптау емес, жақсы сөз айтып, дұрыс бағыт көрсету. Қоғамда татулық пен сыйластықты сақтау үшін қазақы болмысымызға сай қарым-қатынас жасап, бір-бірімізге құрметпен қарағанымыз дұрыс. Діннің көркі дау мен айыптауда емес, көркем мінез бен ізгі қарым-қатынаста.